Қазылықтар жемқорлыққа қарсы ауданда өткен адал жол атты сыбайлас жемқорлыққа қарсы марафоны осыған дәлел. Барша халықты осынау қауіпті індетпен күресуге шақырған марафонға қатысушы жастардың қарасы қалың. Олар дзюдо, таэквондо, баскетбол, велошеру секілді спорттық шараларға қатысып, жеңімпаз атанғандарды түрлі марапаттарға ие болды. Сондай-ақ тәуелсіздік алаңына жиналған аудан тұрғындары флешмобтар мен концерттік бағдарламаларды тамашалады. Шарада сөз алған аудан әкімі Бибол Шаяхметов қоғамның барлық өкілдерін қауіпті кеселден аулақ болып, адал сыбайлас жемқорлықсыз өмір сүруге шақырды. Әрбір азамат, әрбір қоғам мүшесі, жастан кәріге дейінгі барлығымызда осы адал жол акциясына қатыса отырып, ауданымыздың көлемінде қайда болмайық, барлық жерде де сыбайлас жемқорлыққа ымырасыз күрес мәдениетін қалыптастыру бағытында қызмет жасауымыз керек. Көрген жерімізде осы бағыттағы теріс қылықтарды дереу жоюға, олардың тиісті органдарға хабарлануына, тиісті шарасы алынуына ымырасыз күресуіміз керек. Сондықтан да бүгінгі ауданымызда өтіп отырған адал жол акциясына баршаңызды қош келдіңіздер дегім келеді. Бүгінгі күн өте тамаша болды. Бүгін мен өте қатты қуаныштым, себебі велоспорт жарысына мен жүлделі бірінші орынды иемдендім. Бұл велоспорт жарысы маған қиындық тудырған жоқ, себебі мен 10 жасымнан бастап спорт осы велосипедпен айналысып жүрмін. Осылай үнемі шаралар ұйымдастырып тұрса, барлық балалар жақсы болар еді. Жастарды бір жағынан спортқа баулу біздің сауапты іс деп ойлаймын. Барлық жастарды спортпен шұғылдануға шақырамын.